Сәлем достар, ғаламторда Канада-америкалық инженер, кәсіпкер, инвестор әрі миллиардер Илон Маск басқаратын Tesla компаниясы қолданысқа шығаруы мүмкін смартфондардың үлгісі таралды. Гаджеттен компанияның таным белгісі, яғни логотипін айқын байқауға болады. Сіздермен бірге Q-Life арнасы. Бүгін біз сіздермен осы смартфон жайлы айтатын боламыз. YouTube желісіне жүктелген видеодан смартфонның көз тартар сыртқы дизайны, екі камерасы мен әдемі дисплейін ерекше атауға болады. Америкалық компания өкілдері осыған дейін айтқандай, қазіргі таңда олар смартфон шығаруға аса құлықты емес. Бар күштерін электромобиль жасауға арнауда. Ал смартфонның техникалық сипаттамасы мен қашан шығатыны жайлы сөз қозғау әлі ерте секілді. Кей басылымдардың хабарлауы бойынша смартфон компания үлесіндегі дүние емес көрінеді. Себебі Румынияда осындай брендпен смартфондар шығарылып келеді. Ғаламтор қолданушыларының көпшілігіне смартфон дизайны ұнаған. Егер шығатын болса, Apple өнімдерін нарықтан ығыстыруы мүмкін деп баға беріп жатқандар да баршылық. Ал енді біреулер смартфонның қалай қуат алатынына қызығушылық танытқан екен. Ал Tesla смартфоны сіздерге ұнады ма? Егер де нарыққа шығатын болса, дәл осындай смартфонды сатып алғыларыңыз келе ме? Осыны комментарияға жаза кетіңіздер. Сіздермен бірге болған Q-Life арнасы. Келесі видеода жолыққанша аман есен болыңыздар. Тіркел! Арнаға тіркел! Қазақ ютубын дамыту уақыты келді.